Жеңістің 70 жылдығына орай өткізіліп жатқан республикалық шара жалғасын табуда. Мақсат соғыс ардагерлерінің ерлігін кейінгі ұрпаққа жеткізу. Павлодардағы ұлттық гвардияның сарбаздары өңірдегі Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне құрмет көрсетті. Жас сарбаздар майдангерлердің үйлеріне арнайы бар, оларды алда келе жатқан ұлы жеңіс мерекесімен құттықтады. Қазиз Әмренов майдан даласына 17 жасында Павлодар облысы Қашыр ауданынан аттанған майдангер артиллерия құрамына алынып, ең алғаш поляк жерінде ұрысқа қатысыпты. Қазиз Әмренов ерлігімен танылып, бірнеше марапатқа ие болған. Ақсақал бүгінгі күнге жеткеніне шүкіршілік етеді. Рахмет, мінекей, бәрін беріп атыр бізге. Бұдан артық не керек мұны? Мына халқа жетем деп ойлағам жоқ. Ардагер зайыбы Дәмеш Әмреновамен отасқанына биыл 65 жыл толыпты. Қазіргі күні 6 баладан 13 немере, 7 шөбере көріп отырған жайы бар. Бүгінде 89-ға келсе де Қазиз қария әлі де тың. 5 рет Мәскеу Қызыл алаңында парадқа қатысқан ақсақал биыл 9 мамыр күні Астанадағы жеңіс шеруіне арнайы шақырылыпты. Қазақстанды қазір білмейтін мемлекет жоқ. Қазақстан алдында алға баса берейік. Сендер аман болыңдар. Отан тиіш болып, семья құрып, отбасы құрып, үкіметімізге, Қазақстанға өзіміздің жақсы адал еңбек сіңіргіздер. Ал Нина Ахмедзянова болса, Беларусь жерінде ұрысқа небәрі 16 жасында қатысыпты. Ардагер ана Сұрапыл соғыста неміс әскеріне қарсы барлау жұмыстарын жүргізіп, жаудың айласын біліп отырған. Сол үшін Нина Ахмедзянова партизан атанып, жасаған талай ерлігін еске алады. Я часто об этом думаю. Бірде немістерді уланған жұмыртқамен тамақтандырған кезім болды. Ал той деген операцияны орындаған кезде келінің рөлін сомдап немістерді қонаққа шақырдым. Отырыс әбден қызған кезде көліктердің астына магнитті мина қойып жарып жібердік. Бүгінгі жастарға айтар кеңесім: қиыншылықтардан қорықпай, әрдайым өжет, батыл болуға тырысыңдар. Біз бүгін міне Ұлы Отан соғысының ардагерлерін осы мейраммен құттықтай келе, сол кісілердің істеген ерліктерін біз ешқашан да ұмытпаймыз. Әрдайым осы жыл сайын осы кісілерді мейрамдармен құттықтап келіп тұрамыз. Ұлттық гвардияның сарбаздары осылайша Павлодар қаласында тұрып жатқан барша ардагерлердің үйіне барып, оларға құрмет көрсететін болады. Шара жеңіс күніне дейін жалғасады. Ерхан Тәткен, Марат Игіліков, Алексей Амельницкий, Павлодардан.